Ассалаумағалейкум, тікелей эфирде таң жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы. Елбасының стратегиялық маңызға ие Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы тарихи және ұлттық сананы жаңғыртуға арналған қазақ халқының әлемдік өркениетке қосқан үлесінде архивтерден жинап тарихи ғылыми деректермен дәлелдеу міндетінің өзі патриоттық рухты қалыптастыруға негіз болатыны айғақ. Ел аймақтарындағы жұртшылықтың пікірі осындай. Әр елдің болмыс бітімін даралап, өзіндік ұлттық ерекшелігін айқындайтын басты белгісі тарихы мен мәдениеті. Ертеде ата-бабаларымыз тек көшпенді халық болған деген кейбір жаңсақ пікірлерді өзгерту үшін ғылыми дәлелдер топтастырылуы қажет. Ғалымдар осының бәрін көтеріп, жалпы қазақ ұлтының этногенезіне әсер еткен факторларға да тоқталуы тиіс. Елбасы мақалада тарихи сананы жаңғырту туралы айтып отыр, дейді жамбылдық археологтар. Ұлы Жібек жолының өзі мына 6-шы ғасырдан бастап 13-шы ғасырға дейінгі аралықта Қазақстанның оңтүстік өңірі арқылы өтіп, сол қалалық мәдениеттің қалыптасуына үлес қосты. Міне сол Ұлы Жібек жолының бойында ол тек қана сауданың ғана жолы болған жоқ, ол үлкен мәдениеттің, үлкен өнердің, үлкен білімнің, ғылымның жол болып қалыптасты. Тарихи сананы қалыптастыру арқылы ұлттық сана күшейіп, ел бірлігі мен тұтастығын нығаяды. Мәдени жауһар жәдігерлерді заманға сай дамытып, әлемдік мәдениеттің үздік үлгісіне айналдыру қажет, дейді қостанайлық ғалым Алмас Әпсадық. Президенттің ой толғамында мынау қазіргі заманауи технологияларды пайдалана отырып, жаңа өркениеттің сұранысына икемделе отырып, жаңағы рухани мұраларымызды, тарихи мұраларымызды әлем жұртшылығының пайдасына, әлем жұртшылығының игілігіне айналдыра білуіміз керек деген ойды тастайды. Осы мақаладағы айт көтерілген жобаларды біз іске асыра берсек, жаңағы ойымызда айтылған ірі жобаларды жүзеге асыра білсек, онда біз Қазақстанның жаңағы әлемдегі өркениеттегі өз орнын алуына бір табан жақындаймыз ғой деп ойлаймын. Мәдени мұра, рухани жаңғыру осы Ұлы даланың жеті қырының барлығын біріктіріп бірге қараған уақытта біз сонау мыңдаған жылғы шөмір заманынан басталатын қазақ тарихын бүгінгі заманға, бүгінгі заман емес, ертеңгі егемен еліміздің, мәңгілік еліміздің бір қабырғасын ұстап тұрғандай бір дәрежеге жетеміз. Адам өткен заман туралы зерттеп оқыған сайын ол өз тарихын терең танып, оған деген жауапкершілігі мен махаббат оянады. Яғни осы тұрғыда бұл мақала ұлттық сананы жаңғыртатын ерекше тұжырымдама екені хақ. Ал ұлттық сананың өзгеруі оқу мен ізденудің нәтижесінде келетін процесс. Индира Жылқайдарова аймақтағы тілшілердің көмегімен. Тәуелсіздік жылдары 1 миллионнан астам адам Қазақстан азаматтығын алды. Бұл туралы мемлекеттік хатшының төрағалығымен өткен президент жанындағы азаматтық мәселелер жөніндегі комиссияның кезекті отырысында айтылды. Жиында Қазақстан азаматтығына қабылдау және одан шығу мәселелері қаралды. Гүлшара Әбдіқалықова миллионға жуық адамның азаматтық алуы елбасының сындарлы саясатының нәтижесі екенін атап өтті. Бұдан бөлек отырыста Ішкі істер министрлігі жұмысының азаматтық мәселелер бойынша нәтижелері талқыланды. Алматыдағы сақшылар әскерилер мен күзет қызметін отандық өніммен қамтамасыз ететін кәсіпорындағы 50-ден аса тігінші жаңа жылдан бастап жоғары жалақы алады. Кәсіпорын басшысы елбасы жолдау аясында айтылған жалақы көтеру мәселесін кейінге қалдырмады. Жаңа жылдан бастап қызметкерлердің табысы 30%-ға артып, орташа алғанда 200 мың теңгені құрайды. Ішкі нарықта 18 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан тігіншілердің тауары бір дүкенге жинақталды, яғни ортақ дүкен ашылып, лентасы қиылды. Жаңа жылдың бірінен бастап жұмысшыларымыздың айлығын 30%-ға көбейттік біз. Енді біз ойлаймыз енді. Лайықты жалақы алған әрбір жұмысшы, менде бәрі дұрыстап жұмыс істесе, өз кәсібін сүйеді деген сөз, өз кәсібін сүйгеннен кейін дұрыс өнім шығарады. Дұрыс өнім болған екен ол сұранысқа ие болады. Өзге де тақырыптар. Түркістан облысы ауыл шаруашылығы саласындағы жалпы өнім көлемі бойынша республикада екінші орынға шықты. Яғни өңір шаруалары биыл 475 миллиард теңгенің өнімін өндірген. Көкөніс, бақша дақылдарынан 2,8 миллион тонна өнім жинап, рекордтық көрсеткішке қол жеткізді. Бұл туралы Түркістан қаласында өткен Агрофест 2018 ауыл шаруашылығы фестивалінде айтылды. Сондай-ақ 500 мың тоннаға жуық өнім шетелге, ал 1 миллион тоннасы еліміздің солтүстік өңірлеріне жөнелтілген. Аймақтағы қарқынды баудың көлемі 2800 гектарға жетіп, елдегі жеміс-жидектің 40-жүзімнің 70%-ын құрап отыр. Республикадағы жылыжайлардың 77, тамшылатып суғару әдісінің 73%-ы облысқа тиесілі. Озат жүзім өндіруші номинациясы бойынша біз биылғы жылы сол 1000 тоннадан жоғары жүзім алып, Ресейге 80% экспортталды сол. Биылғы жылда біз бірқатар номинацияларға ие болдық. Өздеріңіз білесіздер, жылда біз астық өнімінен бірінші орын алып отырамыз.
Сол сияқты биылғы жылы тағы да жеміс-жидектерін даму бағдарламасы бойынша, қарқынды бау бойынша да номинацияларға ие болып отырмыз. Бұл әрине біз қуантады. Қазақстандағы ең ірі сауда ойын-сауық кешені Апорт Мол келушілерге жаңа еуропалық брендтер таныстырды. Төрт дүкеннің салтанатты ашылуына жиналған қонақтар жаңа стильдегі киімдердің үлгілеріне ғана емес, сауда алаңдарының заманауи форматына куә болды. 2000 шаршы метр аумаққа орналасқан Резерв дүкенінде еуропалық сапада тігілген заманауи сәнді киімдерді қолжетімді бағада сатып алуға болады. Тауарлар апта сайын жаңарып тұрады. Дүкеннің ашылу салтанатына орай алғашқы 100 сатып алушы 50% жеңілдікке ие болды. Мол Апортқа үнемі келіп тұрамыз, бала шағамызбен киінеміз. Резерв магазині ашылды, радиодан естіп 50% жеңілдік деп арнайы келіп отырмын. Европалық жақсы киімдерді тұтынғымыз келеді. Биыл Апорт Мол мазмұны жағынан да, сәулеті жағынан да өзгерді. Демалудың жаңа мүмкіндіктері пайда болып, сауда алаңдары үлкейтілді. Дүкендер заманауи дизайнмен жасалған. Келушілер кең аумақта еркін аралап, киім ауыстыру бөлмелерін кезексіз пайдалана алады. Ең бастысы, сән әлеміндегі соңғы трендтерге сай тұтынушының талғамы ескерілген. Жаңа дүкендерді тұтынушыларға барынша ыңғайлы етіп жасадық. Түрлі шаралар, акциялар, жеңілдіктер мен жаңа коллекцияларды көрсетіп тұратын интерактивті мониторлар бар. Киім өлшейтін жерде сатып алушы өзін 270 градуста жан-жақтан көре алады. Аумағы 210 мың шаршы метр Апорт Молға айына 1 миллионнан аса адам келеді. Ашылғана 9 жыл болған ірі сауда ойын-сауық кешені осы уақыт аралығында 3 есе үлкейіп, Қазақстанға 60-тан аса халықаралық брендтерді әкелді. Гүлжан Көленқызы, Қанат Қаматаев, хабар, Алматы. Беларусь астанасы Junior Eurovision балалар ән байқауының ақтық сынын өткізуге дайын. Минск аренада өтетін айтулы жараға әлемнің түкпір-түкпірінен 15 мыңға жуық көрермен келмек. Биылғы байқауға 20 мемлекеттің өнерпаздары қатысады. Бұл осы ән байқауының тарихындағы рекордтық көрсеткіш. Жерлесіміз Данэлия Төлешовада Минскке табан тигеннен бастап сахнада орындайтын әндерін қайталап айтып жаттығып жүр. Қазір Минск арена техникалық дайындықтармен қатар кештің маңызды тұсы дауыс беру сәтіне де әзір. Ал көптеген продюсерлер бұл ән байқауын музыкалық олимп деп атайды. Себебі бұл жас әншілер үшін шоу-бизнес әлеміне жол ашады. Бәріміз Данэлияға қолдау көрсету үшін келдік. Бұл мемлекеттік жобаға айналып отыр. Себебі Қазақстан тарихында алғаш рет болайын деп тұр. Данэлия ірі беделді байқауға жұлдызды жол салады деп үміттенеміз. Мүмкін ән байқауы келешекте Қазақстанда да өтіп, көптеген жас таланттар жеңіс биігіне көтерілер деп сенеміз. Қарашаның 23 мен 25 аралығында Данэлия Төлешоваға дауыс беруге болады. Junior Eurovision TV сайтында 5 елге және өз еліңіз үшін дауыс бере аласыз. Барлығыңызды Данэлияға қолдау көрсетуге шақырамын. Және Әубәкірова Шопенның туған еліне барды. Әйгілі артистің концерті Польша тәуелсіздігінің 100 жылдық мерейтойымен тұспа-тұс келді. Қазақстандық өнерпаздың өнерімен Польша көрермендер жақсы таныс. Және Әубәкірова шығармашылық еңбек жолының 30 жылдығына орай өткен концертте таңдаулы классикалық туындыларды орындады. Олардың ішінде Фредерик Шопен мен Франц Шуберттің шығармалары бар. Қазақстандық пианист, неміс виолончелисті Давид Герингас пен жас скрипкашы Ержан Күлібаевпен бірге күрделі 3 шығарманы әуелетті. Музыканттардың өнеріне тәнті болған көрермен аяғынан тік тұрып қошемет көрсетті. Біз үшін Варшава Шопенның жүрегі іспетті. Сән салтанаты жарасқан корольдердің сарайында классикалық кешті өткізу үлкен мәртебе. Мен мұнда бұрында өнер көрсеткенмін, сондықтан қайта оралып мұнда концерт беру мені ерекше шабыттандырады. Таң жаңалықтарымыз осымен тәмәм. Ақпараттар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ал қазір тікелей эфирде таң хабар ақпараттық таңдық бағдарламасы өз жұмысын жалғастырады. Жүздескенше.